Алматыда демалыс күндері карантиндік шектеулер қайта енгізілмек. Атап айтқанда ірі сауда орындары, оларда орналасқан азық-түлік супермаркеттер мен дәрханаларды қоспағанда сауда үйлерінің, сауда желілерінің, сауда және ойын-сауық орталықтарының жұмысы тоқтайды. Жабық базарлар, сұлулық және сән салондары, спа орталықтар, бассейн, жаттығу залдары, ашық аспан астындағы аттракциондар мен хауздар да жұмыс істемейді. Халыққа қызмет көрсету орталықтары алдын ала жазылу тәртібі бойынша таңғы сағат 9-дан кешкі 8-ге дейін қабылдайды. Алматының бас санитар дәрігері қабылдаған қаулыға сәйкес, тек санаулы ғана салалардың өкілдері сенбі-жексенбі күндері жұмыс істеуге рұқсаттары бар. 30 адамға арналған тамақтану орындары және 50 адамға арналған кафелер мен мейрамханаларға ашық аспан астында жұмыс істеуге рұқсат. Бірақ үлкен жиындар өткізуге болмайды. Барлығы сағат таңғы 9 бен түнгі 11 аралығында жұмыс істейтін болады. Дайын тамақтарды жеткізу қызметте осы уақыт аралығында халыққа қызмет көрсете алады. Айта кету керек, 6-шы қыркүйек, яғни алдағы жексенбіде Нұр-Сұлтандағы қоғамдық көліктер бір күнге тоқтатылады. Әдеттегідей автобустар мен автотұрақтарға дезинфекция жүргізіледі. Қоғамдық көліктер 7-шы қыркүйектен бастап қалыпты режимде жұмыс істей бастайды.